Мальдивыйдан келдіңдер сендер? Иә, Мальдивыйдан келдік. Мальдивыйдан Бастап кеттік. Қалай күшті, Болды. Күшті, жақсы, өте керемет, өте бәрі адамдарға арналып жасалған десек болады. Бізде де жақсы туризм. Мен өзім туризм өкілімін. Иә, мен Қазақстанның көп жерінде турист ретінде болып көрдім. Лимонмен емес енді бір. Қайынды Көлсай деген бізде үлкен ой болған. Қайынды Көлсайда интернет жақсы ұстамайды ғой. Сол интернетке байланысты кампейн жасайды деген. Негізі ол өте әлі қолға алынбаған, ешкімнің ойына келмеген деп айтса болады. Сондай жасайтын жер деп ойлаймын. Айтпай қояйын енді бұйыртса. Көресің. 2023 жылда ойда. Осы енді мен әрине туризмнің инфраструктураның дамығанын қалаймын ғой. Енді сол салада кәсіп бастап істеп жүргеннен кейін. Алайда турист ретінде керісінше біз осы Алматыдан, үлкен қалалардан сол бір сет жоқ жерге кішкене бір алыстау барғымыз келеді. Мысалға қазір Көлсайда не бар? Связь бар. Бірақ бұрынғыдағыдай демала алмайсың да ол жерде. Бұрын мысалға телефоныңды мысалға сағат таңғы 9-да уже жетіп алсаң Көлсайға, күні бойы сен құлағың тынышта. Алдында бір барып келдім, тоже бардым, бірақ күні бойы тың сообщение келеді да жерде қайтадан. Білмеймін, маған ол деген жауапкершілікті біреуге беру сияқты. Мысалға мен күнде таңертеңгісін ерте тұрамын. Маған ерте тұру үшін жақсылап ұйықтау керек. Ол үшін мен телефонды алдын ала өшіріп қоюым керек деген сияқты. Менің жауапкершілігімде байланыс бар жер ма, жоқ жер ма, демаласың ба, демалмайсың? Иә, дем алу. Мысалға ол деген өзіңнің ішкі күйіңе байланысты ғой. Сен демалуға барғың келсе, бәрін өшіріп тастап, ол жерде байланыс ұстап тұрса да жауапкершілікті алып, өзіңнің шын көңіліңмен, барыңмен мен осы жерден демалам деген сияқты. Ал кез келген уақытта менің ойымша мықтылық деген сен сондай байланыс бар, күшті болып жатқан жерде бәрін жинастырып қойып, мен демалуға келдім деп өзіңді тыңдап, сол жерден демалып қайту деген сияқты да ше. Ал сен әрине сен байланыс жоқ болса, қалайсың, қаламайсың демалып кетесің да. Ол деген ол басқа, мен ойымша. Сапасы. Сондықтан, Мальдивыйды айтайықшы тағы да. Сенде болды ма Мальдивыйда? Мальдивы, рай на земле деп бекер айтпайды. Шынымен де маған өте қатты ұнады, бірақ маған бір жұма аз болып қалды. Мен кейіннен өкіндім. Барғаннан кейін бір кем дегенде 2 апта демалу керек екен Мальдивыда. Сен қайда бір жұма болдың? Сендер бір жұма ма? Біз бір жұма болдық, бірақ мен шынын айтсам, балаларымды сағына бастадым. 6-шы күнге қарай сосын балаларын жайлап, ендігі жылы балалармен келетін жер екен деген сияқты ойладым. Біз 4-ақ күн болғанбыз. Біз былай болды, негізі мүлдем. 4-ақ күн ба деп па? Ол Мальдивыйға барамыз деген. Мен Мальдивый дегенді, мен өзім былай ойлайтын. Мальдивый деген ол барлық жерлерді көресің, сосын сен барасың да Мальдивый. Өйткені ол сен басқа деген сияқты же. Біз андай бардық та бір случайно барып қалдық та, иә, ондай сезіне алмай қалған сияқты Мальдивый деген нәрсені. 2 күн аз болып қалды. Біз Шри-Ланкаға барғанбыз ғой негізі. Сосын Шри-Ланкаға барып бүйтіп жан-жағына қарап отырдық та, жақын мемлекеттер қайсысы бар екен деп. Мына Мальдивы тиіп тұр ғой деп. Иә, жақын ғой Шри-Ланканың. Сосын сол жерден Коломбодан Малеге билет алдық та. Сөйтіп кетіп қалдық. Ал былай Алматыдан Мальдивыға шыққан адамдар емеспіз да былай. Негізі Мальдивы, Бали деп айтады ғой. Балиді көбісі айтады. Адам деген өзінің санасына өзі жаңағыдай бақылау жасай алатын жерлер дейді. Мысалға сен қазір айтып жатсың алмыз, соңынан баратын ел деген сияқты. Телефонды өшіп қою. Яғни меніңше ол мүмкіндік соңынан деп қалдыру емес, сенің ішкі қалауыңнан шығу керек та. Сен ішкі қалауың айтып тұр, сен бар, сондай не үшін ол жерді әлемдегі жұмақ деп айтады. Өйткені сен шынымен ешқандай уайым қайғың жоқ. Сенің уайым қайғың бүгін серфинг жасайын ба, балықтармен жүзейін ба деген сияқты да. Ал сен шын қалауың сол болып тұрады да, сен сол қалауыңды жасауға мүмкіндігің болып тұрады да. Неге сен ойыңмен, былайша айтқанда, жоқ, мен қазір бұл жаққа емес, мен бәр жағын көріп қойып деген сияқты. Андай болады ғой енді. Тойбастарды соңынан алып келеді ғой. Иә. Сол сияқты да. Білмеймін, мен бұрын енді мен ешқашан бүйтіп Мальдивыйға барам деп ойламаған адаммын да. Менің әйелім ойлаған шығар. Бірақ бүйтіп
и барып қалған кезде ойладым да болды ма не деген сияқты ше, енді не басқа жаққа бармай қойса бола ма деген сияқты. Болды ғой. Алмаса андай болып тұр ғой біздің ата аналарымыз сияқты. Иә, кейін ой қойшы қазір былай істеп алайын, одан кейін бір жерге барармын деген сияқты сондай бір консерватизм сенде бар шығар. Өйткені ешқашан мысалы біздің ата анамыз өзі үшін өмір сүрмейді ғой. Ой қазір баламды өсірейін, одан кейін үйлендірейін, одан кейін ой немересін бағайын, одан кейін өзім үшін өмір сүремін, одан кейін не өмірлері бітіп қалады мысалы. Біздің мен баратынымызды білген жоқпын, өте қатты тосынсый болды. Сосын кетіп жатқан кезде мен папама айтсам, ей сендер деп да, жақсы барып келіңдер деген емес та. Сосын папам өз планшетті алып қайда не болып не қойып отқан бәрін біліп отыр. Сосын жарайды, 5:30-да ұшады екенсіңдер ғой, тіке баратын ұшақ екен ғой, оған орын қалай таптыңдар деп да. Сондай әңгімелер айтты. Бірақ шынымды айтсам, маған өте керек демалыс болды. Өйткені ең соңғы 3 ай, 4 ай, қыркүйектен бастап, білесіздер, бизнес сезон деп айтылады, бүкіл Қазақстанда, Алматыда жұмыс жасайтын корпорация болсын, ақша табатын ортаның бәрінде, бизнес сезон болып басталады. Қыркүйектен осы желтоқсанға дейін бір күн демалыссыз өтті. Оған дейін де демалыс болған жоқ. Ал қыркүйек пен желтоқсанның арасында тіпті белсенді. Тіпті белсенді. Мен айтам енеме, мам, бір 2023 жыл келмей қалатын сияқты жұмыс істеп жатыр дейді. Адам аласың бәрі, надо до конца года закрыть, надо до конца года. Келеді ғой 2023 деген сияқты, бірақ сонда да қатты сондай белсенділіктен кейін жанға керегі сол болды. Сондықтан өте қатты сондай демалыстан кейін чоттам 2023 деп отырмыз енді. Енді белсенділікке байланысты әңгіме айтайықшы. Сен жалпы белсенді болғаннан кейін шақырдық қой. Өйткені қарап отырсаң, мысалға бізде, менде 24 сағат болса бір күнде, сенде бір 48 сағат. Жоқ, шын Айманның стористарын инстаграмнан қарап жатсаң, бір отырған жерінен тұрып кеткім келеді ғой. Мен отырмау керекпін, Айман қарашы, не істеп жүр дегендей. Шынымен бұлай, қалай ол қарбалас, анаған да үлгеріп, 2 балаға, оның бассейні бар, жұмыс бар, жай жұмыс емес, ең ірі компаниялардың бірінде сондай пиар болып жұмыс жасау, менің ойымша, енді білмеймін, шынымен де уақытты қайдан қалай табасың, Айман? Мен жаман жақсы көремін сондай. Мен өзім жақсы көремін. Мен 2019 жылы ана атандым. Сол кезде маған қызым 3-4 айға келген кезде сондай сұрақ болды. Оған дейін мен ешқашан ондай нәрсе сұрап көрмеппін өзімнен. Мен қандай адаммын? Мен қандай адаммын, мен қандай әйелмін, мен жалпы бұл өмірде не қалаймын. Өйткені оған дейін, сен мектеп бітіруге жақындағанда ата-анаң, сенің мынаған қабілетің бар. Менің ата-анам, мен Шымкенттенмін. Мен Шымкенттен емес, мен Жетісайданмын. Менің 4 туған ағам бар деген сияқты, мен 4 туған жеңгем бар. Мен 5-ші сынып оқыған кезде мен ең кіші жеңгем біздің отбасыға келген. Яғни менің анамнан бөлек менің 4 тағы да анам бар деп айтуға болады да. Сондықтан менің әкем жасы қазір 75-те, жылына 100 кітап оқытатын. Сосын сен мысалға 77 кітап оқып қалып ана жаққа жетпей жатсаң, саналмайды деген сияқты да. Енді ол да қазір психология тұрғысынан дұрыс емес. Ол сен оқып келген кітаптарды бағаламау деген деп әрі қарай алып кетуге болады. Бірақ әрқашанда маған кішкентай мақсаттармен сосын былай айтатын. Біз енді Алматыға барғанда, қызым, сен бізде орыстар қазақша сөйлейді ғой. Сен тілді білу керексің. Орыс тілі былай тұрсын, ағылшын тілінде кішкене сөйлей алу керексің деген сияқты дайындап отырды да. Бірақ ол уақытқа дейін сен не қалайсың деген сұрақтар қатты қойылған жоқ та. Яғни сен үлкен өмірге дайын болу керексің. Олардың ата-ана ретінде мен ойлаймын, олардың позициясы өте мықты болды. Яғни олар үлкен кісілер ғой, олар көбінде КСРО-ның адамдары деген сияқты да. Сол үшін олардың айтып жатқан тәрбиесі сол кішкене артқа жаңағы отсылкамен деп айтамыз ғой болды. Сол үшін сенің қалауың не деген сұрақтар өте көп қойылмады. Яғни қарасаң, өмірің жақсы да, сен мектеп бітіріп жатсың, оқуды бітіріп жатсың, жұмысқа тұрып жатсың өзіңнің күшіңмен, ең қиын тілді меңгеріп жатсың, өзіңнің махаббатыңды кездестіріп, отбасы құрып жатсың. Бәрі ойдағыдай, бәрі шүкір
деп айтатындай да, бірақ бір уақытта өзіммен өзім яғни мен ана болғанға дейін тоқтап көрмегем да. Мектеп бітіргем, сосын универ, сосын біз активист болдық, анау деді, мынау деді, ешқашан мен тоқтап отырып көрмегем. Яғни сен ана болғанда қалайсың, қаламайсың, сен отырасың ше, сен табиғат заңы. Табиғат заңын қоя тұршы, мен қазір балаң тастап кетіп қалмайсың ғой енді. Арасында болып тұрады, тастап кеткім келеді, бірақ отырып көрген кезде өзімен өзім сондай сұраққа кенелдім. Мен не қалаймын, мен қандай адаммын, мен кіммін, мен не өмір сүріп келдім деген сияқты. Сосын күнде сол сұрақтармен шынымды айтсам мазалай бастады. Өзімді жей бастадым. Өзімді жей бастадым. Кәдімгідей, сосын кішкене жолдасыма айта бастадым. Мен немін, қалаймын, не үшін сен деген сияқты да. Ол түсінбейді, сенде не депрессия ма, сен депрессияға ұшырайтын адамсың ба деп ол түсінбейді да. Сосын мен қатты қиналдым. Болады ғой, бір жерің ауырып тұрса, сен дәрі ішесің, басасың да, ол нәрседен ол сұраққа мен сияқты қатты белсенді адамға нақты жауап болмағаннан кейін одан бетер мазалап бара жатыр да. Сосын Алла тағаладан сұрай бастадым. Маған бір сұрақ, осы сұрағыма жауап беріңізші, осы сұрағыма жауап беріңізші, осы сұрағыма жауап беріңізші. Кітап оқу, баламен бірге, алақанын былай айтады ғой, яғни гений баланы өсіру үшін деген сияқтылардың бәрін жасап жатсың, бірақ жаның жай таппай жатыр да. Одан мен сол кезде бақытты ана, бақытты бала деген ұғымды түсіндім да. Менің ішімдегі маған жаңағы тыныштық бермей жатқан дүние мен балама шығып жатыр. Бетіне аллергия, түнде мазасыздану деген сияқты. Өйткені мен мазасыз рахаттанып, мен ана болып декретте отқан жоқпын да. Мен отыру керек сәтте өзіммен өзім ішкі күйзелісте жүрмін. Сөйтіп Алла тағаладан сұрап осы жауап іздеп жүрген кезде мен бір енді білмеймін, қазір айтсақ ол нәрсе бар ма екен, жоқ па екен. Негізі мен осы көп осындай психология неге байланысты заттарды зерттегенде негізі Украина өте мықты екен. Өте қазір білмедім енді бар ма жоқ па, бірақ Украинада осындай әйелдерге арналған Қазақстанда таппадым. Қазақстанда өкінішке орай жоқ. Ойда болды, бірақ мысалға сол кезде ғой энтузиазм мен ертең осы заттан сол кезде мен осында бір курс таптым, соған бара бастадым. Содан маған сен бала болдың ба, сенің мойныңдағы жауапкершілік. Бала сенен мені өмірге алып келші деп сұраған жоқ. Сен оны алып келдің. Яғни ең мықты оған деген тәрбиең ол өзіңнің мысалың. Мен қандай болам, менің балам ертең оның баласы, одан кейінгі ұрпақ сондай болады деген. Енді бұл қатты замудренный нәрсе емес, бірақ енді бәрі Алла тағаланың да қалауымен, бағыттаумен, бірақ жауапкершілік менде деген түсініп келді. Содан басталды. Содан кейін мен жұмысқа шыққым келді. Содан кейін мен қанша айында жұмысқа шықтың? Үлкен қызым 6 айда болды. 6 айда болды. Содан кейін сол кезде жұмысқа шыққым келді. Жолдасым толығымен қолдады. Өйткені ол түсінеді, біледі да, ол өте сондай сабырлы жанда, ол мен қозғалысынан, менің энергиямнан оның сабырлылығына зиян келіп кетеді да. Сол үшін ол қолдады, өте қатты қолдады. Менің ата-енем қатты қолдады. Негізі шындап келгенде 6 айлық баламен жұмысқа шығу деген оңай нәрсе емес. Егер сен 9-дан 6-ға дейін жұмыс істесең. Кейбіреулердің ойынша қылмыс деші ол. Жоқ, мысалға былай да, сенің қасыңда көмекшің болмаса, сен қанша жерден энергия тасып баратқан адам бол. Сен қанша жерден психологиялық тұрғыдан өзіңді бір сабырлыққа алып келген, өзіңнің бір түйініңе келген адам бол. Сенің қасыңда көмек болмаса, сен ешқашан өз ішіңдегі тыныштықты таба алмайсың. Өйткені қараңыз, сіз азанда 9-да жұмыста болу керексіз, біз мысалға, мен емізгім келді, сол үшін біз менің жұмысымның жанындағы үйге көштік.
яғни біз ата енеммен бірге тұратынбыз. Менің ата енеме айтқанда олар айтты, сендер жассыңдар, жұмыс жасаңдар. Менің ата енем де Шымкенттен, бірақ олар сондай көзі көрген адамдар, сендер жассыңдар, жұмысқа шығыңдар, жұмыс болып тұрса, сені қайтадан сенің компанияң жұмысқа шақырып тұрса, онда барыңдар деді. Біз ата енемен екінші ұлымызда біз деген бөлек кетуге әлі біздің енді Шымкенттің заңдары бойынша біз қайдағы біз қайнағамызбен бірге тұрамыз, қайнағамыз бөлек кетеді, сосын келесі келін түседі, сосын біз еншімізді аламыз деген ғой енді салт дәстүр бойынша да. Ал бұл жерде біз системадан шығып біз кетейін деп жатырмыз да. Бірақ кете қойыңдар, мүмкіндік болса жұмыс жасаңдар деген содан басталып кетті. Содан кейін жұмысқа жақын болу үшін біздің жұмысқа жақын болу үшін, өйткені мен емізгім келді да. Мен азанда 9-да кетем, 8-де біз одан кейін одан алдын біз 9-да жұмыстан бұрын 7-де бассейнге барамыз ғой. Таңғы 7-де бассейнге барамыз. Таңғы 7-де бару үшін таңғы 5-те тұру керек. Таңғы 6-да тұратынбыз. Яғни ол да менің былай айтатынымда, бала деген ауырады. Мысалға қазір Алматының климаты, экологиясы деген ол ауырады да, ауырмайтын жол ізде дейді ғой. Яғни ол менің ойымша кез келген қыз келіншек өзінің ішінен мені не мазалап тұр, менің жан күйіме не тынышсыздық сыйлап тұр деген сұрақ арқылы, өзінен сұрау арқылы оңай формула таба алады да. Яғни менде сондай болды. Яғни не үшін біз бассейнге біз 41-ші күннен бастап барамыз. 40-на толды, 41-ші күннен бастап. Өйткені маған ауырып қалатын немесе әрқашан дәрі беретін идея ұнамайтын болды да. Сондықтан иммунитетті не көтереді? Дәрі-дәрмектен витамин Д-дан бөлек ол бассейнге алып бару. Оңай емес, мысалға тұрасың, бірақ ол сенің жауапкершілігің ғой. Мысалға 18-ге толғанға дейін енді жалпы алғанда да, бірақ кейін біраз жылға дейін баланың ауырып қалса оны емдеу да. Мысалға ауырып қалып емдеу деген қарны ашқан кезде балаға тамақ беру дегенмен бірдей ғой. Салдармен күрес. Сол үшін менде сондай идея болды да. Яғни оның иммунитеті мықты болу үшін қолымнан келгенше ол жауапкершілікті өзіме алу. Таңертеңгісін біз бассейнге баратынбыз. Бассейннен келіп мен үйге тастап кетем. Мен қарасатын адамдар болды. Мен жұмысқа кетем 9-дан, 11-де келем емізіп кетем, түсте келем емізіп кетем, 4-те келем емізіп кетем. 2 сағат сайын бала 6 айлық енді кішкентай ғой әлі. Сөйтіп кешкісін келем, ертеңгіге тамақ жасаймын деген сияқты жаңағы бәрін дұрыстап сағатымен ұйымдастыру арқылы. Өйткені мен ол таңдауды өзім жасадым. Ол менің жауапкершілігім. Ол менің жан күйіме тыныштық сыйлайтын болғандықтан жасап көрейін дедім. Неге жасамасқа? Менің жасым ол кезде тек қана 26-та болды. Оны да көру керек болды ғой. Болмай жатса, ол яғни менің жаныма беретін тыныштық емес. Басқа жақтан іздеу керек деген сияқты да. Сонымен жалғасып кете берді. Көп сөйлеп кеткен жоқпын ба? Плюс 15 болып кетті. Негізі Айман, батыста ана баланы дүниеге алып келгеннен кейін, егер депрессияға ұшырайтын болса, ол кәдімгідей диагноз болып есептеледі, және оны кәдімгідей емдейді Америкада. Дәрігерлерге барады, дәрілер береді, не істеу керек. Қазақстанда послеродовая депрессияға бейжай қарайды, немесе ол әйел құтырды деп айтады. Бірақ ол бар ғой. Ол бар. Онымен күресу керек, оны емдеу керек қой. Міндетті түрде. Менің ойымша, мысалға біз әрқашанда менде депрессия болып жатыр, менің күйеуім мені қолдамайды. Менде депрессия болып жатыр, менің енем мені түсінбейді. Менде депрессия болып жатыр деп, менің ойымша біз бұл кезде жауапкершілікті біреуге беріп қоятын сияқтымыз да. Мен депрессия жайлы шынымды айтсам ашып айта алмаймын, мен эксперт емеспін. Мен ондай депрессияны басымнан өткізген жоқпын. Бірақ менің ойымша, сенің басыңа сенің бірдеңе мазалап тұрған кезде өзіңнен өзің сұрап, бірінші өз-өзіңді алып шығу керексің. Негізі қатты мағлұмат оқыған жоқпын да, өйткені мен білмейтін саламды қатты айтқым келмейді да. Бірақ естуімше да, қандай депрессия болмасын, қандай күй болмасын. Мысалға сіз айтып жатсыз, қатты белсендісің, шаршамау, выгорание дейді ғой қазір. Бола ма деген сұрақты да мен Инстаграмнан көп аламын да.
міндетті түрде болады, әрине Онсыз болмайды. Онсыз болмайды, сен адам жансың, сен етпен бірақ сен выгораниядан сені ешкім, өзіңнен басқа ешкім алып шыға алмайды. Сен жатасың, сол күйде боласың, бірақ біраздан кейін өзіңді өзің сол сияқты депрессияға, яғни босанып келгеннен кейінгі депрессияға да сен өзіңнен сұрай арқылы, өзіңе өзің осылай қалай айтсам болады, сен жаңадан туып келген ана болғандықтан бірінші өзіңді ойлап, біздің көбінде баланы ойлап кетеді ғой, мысалға баланы 2-3 сағатқа қарай тұрыңызшы деп адамға беріп ұйықтап алуға болады да. Ұйқының өзі депрессияда жүрген адамға көп көмектеседі. Бізде әйелдер қалай жасайды? Мен не өзім туған баламды өзім қарай алмаймын ба? Мен сонда қандай анамын? Өзін іштей жей бастайды. Менде де ондай сұрақтар болады кейде да, мысалға. Бірақ ол глобалды түрде, мысалға масштабпен алған кезде үлкен бір урон дейді ғой, үлкен бір сондай тиімсіздік жасап жатыр да. Масштабты түрде кішкентай нәрсе ертең үлкен, өйткені сен ол депрессиямен көмек сұрау арқылы өзіңнен өзің ол нәрсеге мен сондай халдемін, мен бала босандым, менде ондай халдің болуы әрине ол табиғи, бірақ мен бұдан өтемін, қалай өтемін, не көмектеседі, қабылдау арқылы, ол жауапкершілікті өзіңе алу арқылы өте сондай жақсы түрде өту арқылы сіз сәл де болсын, мысалға сіздің солай өзіңізге қарым-қатынас жасағаныңыз мүмкін сіз Нобель премиясының лауреатын дүниеге алып келіп, оны тәрбиелеуіңізге ықпал етіп жатқан шығар деген сияқты да, мысалға. Осы депрессияда енді былтыр ғой, біздің енді әйелім босанды. Мен бір аптадан кейін өзім міндетті түрде болу керек бір командировкаға кетіп қалдым. Мен болмасам болмайды деген. Бір аптадан кейін шығарып алдық, одан 2-3 күннен кейін кетіп қалдым. Бір аптаға. Одан кейін келдім да, одан кейін тағы кетіп қалдым. Осы 40 күн бар ғой, 40 күннің бір 10 күнім ба болған жарым, үйде 12 ма 15-ке жетпейді. Содан кейін кейінірек уақыт өткеннен кейін что-то әйелімнен байқап жатырмын, что-то недовольнмын дейді. И жалпы сол 3 ай мысалға өтеді де кетеді ғой негізі. Майдың аяғында босанды, и сол 3 ай, июнь, июль, августте жұмыс көп болып кетті менде. Туризмде сезон болды, өте жұмыс көп болып кетті. Именно сол 3 ай ғой негізі қиналатын, коликтері бар, анау ұйықтамайды деген сияқтышы, өзі ұйықтай Алмас, кешірші бөліп кетейінші, негізі бала 6 айға дейін ең мықты, идеалды жас болып саналады. Ол кезде баланың мазасыздануы ананың ішкі күйіне байланысты болады. 6 айдан кейін бала еңбектейді, тісі шығады, тамақ жей бастайды. Ол кезде физикалық тұрғыдан оған бір шынымен бір жаңағы қиындықтар болуы мүмкін. 6 айға дейін бала еметті ұйықтай береді. Оған қасында анасы болса болды, ештеңе керек емес. 6 айға дейін мысалға шетелге шығу, басқа жерде жүру, ол деген өте оңай. Ол емет ұйықтайды да мысалға. Яғни сол уақытқа дейін ең бастысы ананың ішкі күйі. Соны айтшы, Фариза. Енді Фаризаның ішкі күйі дұрыс болу үшін сен оның жанында табу керек. Жағдай жасау. Жақсы, сол жағдай жасаймын деп жүрдік қой. 3 ай жүрдік, и сол 3 ай уақытта өзгеріп кетті да. Фариза өзгеріп кетті да. И содан кейін, 3 айдан кейін бір кезде отырып, прям бірінші бір жақсылап қырылып алып барып, потом сөйлестік та, не болды? Мен не ойнап жүрмін ба деген сияқты ғой. Еркектердің айтатын бар ғой. Сонда кәдімгі еркек, кәдімгі просто еркек сияқты солай айттым. Содан кейін сен маған осылай именно босанғаннан кейін мына жақта жоқ болып кеттің, ана жақта болмай кеттің, ана жақта қасында болмай қалдың. Мамам ғана жүрді, мен бірге тұрамыз мама папамызбен. Мама болмаса вообще деген сияқты жандай сөйтіп кетті да. И одан кейін уже нормально болып кетті. Бірақ ол енді мені ақталуым мүмкін да, жұмыс сондай деп. Бірақ біріншіден мен өзім де андай дайын емес болып қалдым. Оказывается, мен де дайындалу керек едім. Сол уақыттарды есептеп, қалай жанында болуға, қандай не болады вообще деген сияқты бір нәрселер болатын. И соны моментті өткізіп алдым. И ол момент ешқашан келмейді. Бірақ менде енді сол уже оның ойында да сол нәрсе қалып қалды. И менде де бар да сондай бір не, қалай айтады?
Татьяна Петрановская деген жазушы бар, Тайная опора деген кітабы бар. Қазір көптеген көріп отқан аналар білуі керек. Сол кітапта айтады да, балада, кішкентай балада 3 айға дейін позитивное зеркаление деген болады. Ол кәдімгі баланың тамақ жеуге немесе туалетке баруға, сондайға потребность болады ғой, мысалға, сіз мен қарным ашып отыр, мен тамақ жеу керекпін. Мен ауа жетпей жатыр, мен ауаны алу керекпін деген сияқты. Сол сияқты 3 айға дейінде балада позитивное отзеркаливание деген потребность болады. Ол деген не? Ол деген екі ата-анасы да оның жанында. Мысалға бізде баланы жыласа көтереміз ғой. Әй, жата берсін жылап, қолға үйретпеңдер. Жыласын, не дейді, өкпесі ашылады. Мысалға сондай нәрселер бар да. Яғни жоқ, оның да тарихи қалыптасқан стереотип. Жоқ, ол қалай айтсам болады, осыған дейінгі подкасттарда айтып кетті ғой. Кейбір біздің өмірімізде қазір алып жатқан, бірақ бізге керек емес, кейбір кедергі болып жатқан дүниелер бұрында тарихта необходимостьтан пайда болған, ондай нәрсе болу керек болғандықтан, біз мысалға айтады ғой, колониалды болғандықтан біз қазір осындаймыз деген сияқты да. Сол сияқты да, мысалға былай неге баланы жата берсін, көтерме, оның өкпесі ашылсын дейді. Менің ойымша, бұрында тірлікті тек қана келін жасаған да, мысалға. Яғни ол баланы алып, жаным, алтыным деп отырса, кім мал қарайды, кім сиыр сауады, кім тамақ жасайды, кім киіз үйдің ішін жинайды. Мен өзім солай ойға келдім. Ал қазір мысалға біз 21 ғасырда өмір сүреміз да, көп зат бізде, Құдайға шүкір, автоматтандырылған да. Сондықтан мысалға бала 3 айға дейін жыласа, ата-анасы келіп, оған бетіне күліп, позитивный отзеркаливание деген потребностьті жауып беру керек. Ол потребность жабылмаса, ол кризис 3 лет дегенге шығады. Кризис 3 летте жабылмаса, ол кризис подростковый возрастта шығады. Одан кейін кризис 30 лет деген сияқты шыға береді да. Яғни бұл кезде, мысалға, ата-ана, екінші қызыммен мен 3 ай кезінде жұмысқа шықтым. 3 айға толды, ол кезде енді менің былайша айтқанда жауапкершілігім болды. Мен жұмыстағылармен сондай келісім шартпен кеткен болатынмын. Мен 9 айына дейін жұмыс істедім. Мен біріне кеттім жұмыстан, 11-не босандым. Яғни 10 күн ғана болды, сосын 3 айдан кейін мен қайтып келдім. Бірақ бұл жерде менің де таңдауым болды, және жауапкершілік болды жұмыстағы корпорацияның алдында да. Яғни сен қоғамда өмір сүресің. Қолдан келгенше сен адам баласына кішкене болсын баттасу керек та, сен оған, ол саған деген сияқты. 3 айына дейін мен жанында болдым. Сол үшін мен дайындалдым, былайша айтқанда. Яғни қайтып алып келем да, сен отырасың да сұрайсың. Мен 3 айдан кейін жұмысқа кетем. Яғни бала 3 айдан кейін, бірақ мен тағы да күнде емізуге келіп кететін. Яғни келістім, мен жұмысқа шығам, бірақ мен күніне мынанша рет келем. Мен офисқа 3 рет барам, 2 рет үйден жұмыс істеймін. 5 күн жұмыс қой, мысалға. 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейсің. Мен айттым, заң бойынша мен 7 сағат жұмыстау керекпін. 3 жасқа дейін аналар жұмысқа шығып жатса, 7 сағаттық жұмыс жасау құқығы бар. Ол Конституцияда жазылған. Яғни, мысалға, сіз сағат 9-дан 7-ге дейін немесе 10-нан 6-ға дейін жасай аласыз. Сізде 1 сағат емізуге 3 жасқа дейін. Өйткені бізде декрет 3 жасқа дейін. Сол үшін мен келісіп алдым, бірақ оған дейін, одан алдын отсылка. Мен отырдым да сұрадым, Айман, сен жұмысқа шығасың. Не болады? Не тұр алдыңда? Сен не қалайсың? Не үшін жасалып жатыр? Әңгіме ақшада емес. Әңгіме ақша әрине кімге керек емес. Бізде бағанаға атқа қайтайықшы, былай айттың ғой, сен ақшадан өлген ба деген сияқты, сондай ой қалыптасады ғой. Ол әсіресе туыстардың ойларында, өйткені не болып сонша баласын қарап 2 жыл кішкене тіл шыққанша жүрмей ма деген сияқты, садикке барғанша, аяғынан тұрғанша деген сияқты. Сол нәрсе қатты бір әсер етеді. Ол прямой айтпаса да, өзінің туысын айтуы мүмкін. Ол бүйтіп айналып келеді да саған. Дұрыс, мен де жақындарым айтты, неге сонша жұмыс істеп өлдім екен, үлкен қызымен солай болып еді, не жетпей жатыр деген сияқты да. Аллаға шүкір, маған сондай әңгімелер айтты. Бірақ қанша аналар бар ғой, амалсыздықтан шығатын. Мысалға, 3 айында болмасын, босанып 40 күніне тола салып болмасын, мысалға да, біреу мұқтаждықтан шығады. Неше түрлі мықты кардиохирургтар бар, әйелдер, олар
жүректі олардан басқа ешкім жасамайды мысалға. Дефицит кадрлар, иә. Сен мысалға босандың, сен 41-ші күннен бастап өзіңе келгеннен бастап беліңді буып жұмысқа шығу керексің деген сияқты да. Бірақ біздің қоғамда мысалға жаңағыдай амалсыздықтан шығып жатқан аналардың өзіне де не болды сонша деп айтқанның өзіне, ол іші біліп тұр ғой амал жоқтан шығып жатқан. Біздің қоғам оған тағы да отырмадың ба балаңмен деп, ол да ішінен айтатын шығар, отыра алмал, кім мені асырайды деп айтқысы келетін шығар да мысалға. Бір көріп пе едіңдер осы бір 2-3 ай бұрын Астанада ма такси айдап жүрген әйел? Иә, көрдім. Мен Каспийна ақша жүрген болатын. Қасына бала шағасын алып жұмыс істеп жүр. Иә, мысалға ол деген оның туыстары айтпады ма басында? Мысалға ешкім өзінің жаман айтады ғой Лев Толстой, иә, каждая семья счастлива по-одинаковому, но несчастна по-разному деген сияқты. Мысалға сондықтан ол деген былайша айтқанда мен жан дүнием қалап шыққан адаммын, бірақ неше түрлі біздің әйелдер бар ғой, мен басымды ем. Өйткені сен 3 айлық баламен жұмысқа шығу, сен ақша табу, отбасыңды асырау деген ол оңай нәрсе емес. Ал біздің қоғамда басталады. Менің жақындарым айтты, не болды сонша деген сияқты да, бірақ мен дайындалдым. Мен алдын ала дайындалдым. Мен өзімнен отырдым да сұрадым. Айман, ертең сенде чувство вины болмай ма деген сияқты мысалы Фаризадан сөйлессем арасында да ең адамды ананы жеп қоятын. Баланы емізу емес, баланы бассейнге алып бару емес, оны бесікте жатқанда тербету емес, оны физикалық тұрғыдан қамтамасыз ету қиын емес. Энергияны ол көп алмайды. Сіздің ішіңіздегі өзіңізбен өзіңіздің недовольствоңыз, сіз немесе балаға дұрыс қарамай жатырмын-ау деген чувство вины жақындардың осылай сол нәрсе энергияны жеп қояды. Түсініп тұрсыз ба? Сол зат сен оны осознавать етпейсің. Сені жегеннен, мысалға сіз айтып жатсың ғой, Диана, сен өте белсендісің, қалай үлгересің. Мен сол тарапта өте қатты жұмыс жасаймын. Менден сондай нәрселер ойдағы, жан дүниедегі, жанымдағы нәрселер мен энергиямды алмасын деп. Азанда тұру, тірлікті жасау, тамақ жасау, қонақ күту, ата-ененің жағдайын жасау, ол деген физикалық тұрғыдан ғой. Тірліктен өлмейсің. 2 сағат ұйықтасаң, демалып аласың. Сен кәдімгідей. Ал мысалға бағанағы миға әсер ететін нәрселер, ол қанша ұйықтасаң да ол сенің миыңнан шықпайды да, сен демаламайсың одан. Күйзелісің, жаныңда тұр да ол нәрсе, сен мына жеріңде жатыр. Сен оны жоқ, мен ондай емес, мындай емес, бірақ анау айтады, мынау айтады, анау айтады, мынау айтады. Жайлап менің айтарым, өз-өздеріңізден сұрай бастаңыздар. Мысалға, сен өз-өзіңнен сұрай алсаң, сен балаңнан да сұрай аласың. Сен күйеуіңнен де сұрай аласың. Ата-енеңнен де, өзіңнің әке-шешеңнен де деген сияқты да. Сол үшін ойлаймын, менің жағдайымда қолдан келгенше өз-өзімнен сұрай бастаймын. Оған дайындала бастаймын. Біз өте керемет заманда өмір сүріп жатырмыз. Тұр Инстаграмда, интернетте, Инстаграмның өзінде неше түрлі мысалға мазия, да, былайша айтқанда, жаңа тікелей эфирлеп жазып тегін салып қояды деген сияқты да. Білесіз ба, не үшін оны қарамайды? Кім болсын, қандай эксперт болсын, өзінің қазірде мысалға мен ойлаймын, инфо-цыгандар деп айтып жатады ғой, мен ойлаймын, ол кісілерден бізге негізі аларымыз, пайдамыз көп. Өйткені олар сондай инфо-цыган болып да ақпарат сату үшін өзінің эксперттігін көтере бастайды. Енді білмеймін, мен кездестіргендер да, яғни ол өзін оқи бастайды, анда көре бастайды, мұнда көре бастайды. Келесі ал білмейтін затын айтып отқан. Қазірде халық ақымақ емес қой, енді қолдан келгенше біледі ғой, сондықтан ондай. Ал бізде білесіз ба, адамдар соларды кінәлайды да, өзіңе алсайшы жауапкершілікті. Өйткені біз жақсы көреміз біреуге жауапкершілікті. Мен дұрыс өмір сүре алмай жатырмын, жұмысым анау, ата-енем мынандай, күйеуім мені жақсы көрмейді, негізгі мәселе іште. Мен ойлаймын да, білесіз бе, не үшін біз өз-өзімізге сол жауапкершілікті ала алмаймыз? Бүгін мен просто үкіметке тиіспеймін деп келгем. Жоқ, ол бар ғой, үкіметтің ондай болуы да біздің сол үшін үндемей отырмын. Үкіметтің ондай болуы да біздің жауапкершілік. Ал біз не үшін, білесіз бе, жауапкершілікті біреуге беріп қоямыз? Не үшін біз үкіметке жауапкершілікті беріп қоямыз? Мысалға да, өйткені біздің ата-анамыз бізге жауапкершілік бермейді. Оқу таңдатпайды. Мамандық таңдатпайды. Мен баяғыда универде жүргенде бір Атыраудың жігіт болған, біздің группада. Сосын мен мамам, Атыраудың жігіті бар екен, абайлап жүр.
Шымкент деген сияқты, яғни мен жақсы көріп қалсам ше, яғни оның түбі қайда жатыр? Оның түбі менің жар таңдауға да иә жауапкершілігім кішкене деген сияқты. Иә, былайша айтқанда біздің ата-анамыз бізге жауапкершілікті кішкене бермегендіктен біз инфантилды қоғам болуға бейімбіз. Иә, бірақ әлі қазіргі күнде ондай емес. Көп адам, көп мен жасындағы келіншектер, Диана, сен алмас, біз өзімізге алып жатырмыз да. Ол өте керемет, өйткені біз өз-өзіне жауапкершілікті ала алатын ұрпақты тәрбиелейміз. Бірақ қазіргі жастар да бізден кейінгілер, бізді қатарлы емес, бізден кейінгілер міне енді жастар болып саналып жатқандар инфантильная молодежь емес. Олар кәдімгідей өздеріне не керегін біледі. Олар қайдан бізден қарағанда әлде қайда еркін өмір сүріп жатқан жандар ғой. Бағана нені айттың ғой сен, ана кризис 3 месяцев, 3 лет дегендер ғой, 30 лет. Сонда мен ойлап отырмын да қазір, біз сонда бүкіл кризистерді өткен адамдармыз ғой, иә? Жоқ, андай кризис қылып өткенбіз ғой біз сонда. Иә, кризис қылып өткенбіз. Мысалға, менің үлкен қызымда кризис 3 лет деген нәрсе болған жоқ. Өйткені өйткені жоқ болады енді, ол бала ғой бәрібір, өзіңнікін жасатқысың келеді, бірақ сенің кім мама, сен ба, мен ба? Сен онда болды деген сияқты да. Сұрақ қою арқылы балаға мен мамамын, болды, менің айтқаным болады дегеннен сен біліп тұрсың не үшін сен олай айтып жатқаныңды. Өйткені сен босандың, қиналдың, сол үшін сен мамасың, сен сол үшін айтып тарс еткізіп бере аласың. Ол білмейді ғой оны. Сол үшін сен оған түсіндіріп айтсаң, ол ол үшін сен мен мамамын ғой, мен ондай, оның логикасына ол нәрсе қонады да, сол үшін ол сенің айтқаныңды жасайды. А сен, мен мамамын ғой, жемейсің дедім, жемейсің. Ол жемейді, бірақ түсінбейді. Неге деген сияқты да. Яғни жаңа сен айттың ғой, Алмас, 3 айында мен айтқым келетін да, позитивное зеркальное 3 айға дейін ғана қалыптасады, яғни потребность 3 айға дейін ғана болады. Сондықтан құрметті ата-аналар, қолдарыңыздан келгенше, әсіресе ер кісілер қауымы, қолдарыңыздан келгенше, ол деген әйеліңіздің қалауы емес, ол деген сіздің әйеліңіз қасыңызда отырып байланып қалсын деген нәрсе емес деп ойлаймын мен. Ол деген баланың қалауы, баланы сіздер осы дүниеге алып келгендіктен, сіздің жауапкершілігіңізде болғандықтан, ертең біздің қоғамда жақсы, көзі ашық, біздің Қазақстанды, бүкіл әлемді алға сүйрейтін азаматтар, ұрпақтар қалыптассын десеңіздер, кейбір 3 айда, арасындағы сол бір 3 айда қолдан келгенше ата-ана болуға, өйткені негізі кайф қой 3 ай деген. Ол жыламайды, ол мысалға көбінде да, менің осы екінші қызыммен біз 3 айында жұмысқа шықтық, 4 айында мен Мәскеуге сапарға бардым. Қызымды алып кеттім, қасында көмекшім бар, сосын қасында адамдар болды, мені алып барған. Сол кісілер біз сапардан қайтып жатқанда ғана мен баламмен барғанымды білді. Қалай дейді, сенің не балаң мышка ма, былай алып жүріп кете беретін деген сияқты да. Мен айтам, жоқ, мен қолдан келгенше қалада еміздім. Яғни сапалы түрде да, мысалға сапалы түрде сен уақытты бөлсең, сен емізіп жатасың, телефон бәрін сөндіріп тастайсың, соған сол емізіп жатқан жарты сағатта арнайсың уақытты. Сапалы түрде сен оған жан тәніңмен берілесің, жан тәніңмен сен ана боласың да сол уақытта. Ол бала оны ішінен сезеді, оның жаны тынышталғанда, оның физикалық тұрғыдан кемде кем нәрсе оны мазалайды деген сияқты ғой. Атырау жайлы айтып кетті ғой. Мен де соны айтайын деп жатқам. Мен бәріміз Казгуда оқыдық, білесің ғой, санатты да танисың. Сөйтіп бір студент болып жүрген кезде санат қатты ауырып қалады. Ауырып қалғаннан кейін операция жасатады санатқа, и ол Шымкентте жатады. Кәдімгідей үлкен бір диагноз болды. Одан кейін бәріміз, енді бір өзіміздің тобымыз бар ғой, Мұратбек бар, Фариза бар. Одан кейін бәріміз қал жағдайын біліп қайту үшін Шымкентке барайық деп шешім қабылдаймыз. Міне билет қарап жатырмыз, содан кейін билет алу керек болды. Содан кейін мен енді о кезде 2-ші курспын ба, әке-шешеме звондап сұрамаймын ба, мен санатқа Шымкентке барамын.
Шымкентке бармайсың, сені алып қашып кетеді, барма, керек емес, не үшін? Одан кейін алмастар бәрі кетіп қалады, и әлі күнге дейін маған прикол ұстайды, сен сол кезде бауырың досың ауыр халде болғанда сен Шымкентке бармадың деп. Сондай стереотип деймін де. Студент кезінде қанша қыздарға, мысалы мен ойлаймын, ата-аналар айтқан шығар, группаңда Шымкенттің жігіті болса жолама, қарама, олар андай, олар мындай. Сонда қалай жылдан жылға сол стереотиптер әлі сақталып келе жатыр ғой, мысалы. Сол жайлы не айтасыз? Жоқ, ол стереотип деген кезде қалып жатқан қыздар да бар ғой. Иә. Тойға барды, подружкасының тойына барды, сөйтіп қалып қалған факттер де бар ғой негізінде, иә. Жайдан жай айтылмайды. Иә, жайдан жай айтылмайды ғой. Бірақ соған қараған кезде олардың да алаңдаушылықтары дұрыс да. Бірақ біз енді кейін тойына барды ғой Шымкентке. Сол кезде айтамыз да, сен қуанышқа барасың да, ал қайғыда жоқсың деп. Қазір приколдың не әлі күнге актуальный қанша 5-6 жыл өтіп кетті, бірақ әр кезде соны еске салып отырамыз. Сен санат ауырғанда бармадың иә деп. Жоқ, негізі ол стереотиптер байқұс Санат, мен де айтып қоймасам оған деп па арасында сөйлесіп тұрамыз. Ол стереотиптер қайдан айтып жатсың ғой, Алмас, сен шынымен бір қыздар қалып қалады ғой деп. Олар қалып қалады. Шымкентте қалай бізде? Таңертең ерте тұрасың, мысалға, иә, Жетісайда, иә, мен өзім 4 жеңгемді көрдім, мысалға да. Менің мамам ене. Таңертең мен жеңгелерім тұрады, есік алдын сыпырады. Содан кейін қалай айтам, орамалын тағып жүреді, сәлемін салады. Мен өзім келін болып түскен кезде 3 жыл ата-анамызбен тұрдық па, қазірге дейін сәлемімді салам. Жұмысқа біраз уақытқа дейін орамалмен келіп жүретінмін. Үйден орамалмен шығып кетем, жұмыстың алдына келіп орамалымды шешіп жұмысқа кіріп кетем. Маған ата-енем оны жаса деп айтқан жоқ. Мен өзім ыңғайсыздандым. Енді бәрібір жас келін деген атың бар ғой. Енді баяғыдан да бізде қазақтар жас келін дегенді жаңағы есік көрсету бар, шай құю деген бар. Жас келін деген ұғым бекерден бекер қалыптасқан жоқ қой деген сияқты. Мысалға, жас келінге 40 күнге дейін үйден шығуға болмайды, тіл көсет деген де бар. Иә, қазір заман өзгерді, бірақ қолдан келгенше қайдан келді ол стереотип? Яғни сен келінсің. Яғни сен келінсің, азанда тұрасың, шай бересің, үйдің тірлігін жасайсың, үйтесің, бүйтесің. Сол нәрсені ол мысалға семейде жоқ. Иә? Семейде жоқ. Сәлем салу жоқ. Сәлем салу жоқ. Атырауда, Ақтауда басқаша салу. Иә. Астанада басқаша. Павлодарда, Петропавлда вообще салам алейкум деп па. Иә, Қостанайда жоқ. Ол қыздар барады да естиді да, сосын оның ата-анасы ойбай дейді. Ойбай, қызым бар. Ал негізі түбі сіздің қызыңыз сол отбасыға барды. Сол отбасыға ешкім былайша айтқанда служить еткісі келмейді деген сияқты да. Мысалға біз оның философиясы терең жақта ғой. Мысалға біз Аллаға жақсы болған кезде ешқашан айтпаймыз да, жаман болған кезде, иә, жаман болған кезде, яғни көмектеш. Иә, мен білесіз ба, оны қалай қараймын да? Алла бізге служить еткенін қалаймыз да, біз оған рахмет деп айтып служить еткенді қаламаймыз деген сияқты да. Мысалға, намаз оқығанның өзі служить ету ғой. Сен Аллаға 5 уақыт намазыңда не айтасың? Құлшылығыңды. Құлшылық, соны айта алмай, қазақшасын айта алмай жатырмын. Сен мысалға Аллаға құлшылық жасағанда ең басы Аллаға сен мадақ айтасың, сен тәубе айтасың, сен шүкір айтасың, иә? Ал сен бәрі жақсы болған кезде құлшылық жасамайсың. Яғни адамдар құлшылықты өзіне ыңғайлы қылып жасағысы келеді деген сияқты да. Сен бір отбасына келін болып барған кезде, сен ол отбасыға қолыңнан келгенше сенің жауапкершілігіңде, олар үшін емес, өзің үшін, сенің жауапкершілігіңде өйткені. Құлшылық, яғни құлшылық десем қазір хейт болып кететін шығар, мен құлмын ба деп, өйткені кейбір отбасындарда шынымен айтады ғой, келіндерді құл сияқты ұстайды деген сияқты да. Бірақ қолдан келгенше енді бар, шынымен бір отбасылар бар, онда бұқсаң бұға берсем дейді, сұқсаң сұға берсем дейді деген сияқты да. Адам көрмейді. Адам көрмейді. Енді ол басқа әңгіме. Бірақ мысалға біз орташа отбасын алатын болсақ, сен қолдан келгенше, менің жеңгем айтатын, мен келін болып түстім, сосын звондап жатырмын, қонақ үзілмейді да, мен ата-енем үйінен өте қолдары ашық адамдар да. Мен қазір түсініп отырмын оның да мағынасын. Мысалға, біздің пайғамбарымыз да үйіне қонақ келген үйді берекелі үй деп кеткен ғой. Құт береке келеді деген. Менің мысалға енем
өте қонақ жай адам да. Алматыда қонақ күту өте қиын қай жағынан. Қазір оптовканың бағасының өзі ұшып тұр деген сияқты мысалға. Сондықтан көбінде адамдар сол жағынан қарады да, біздің енем үйге қонақ көп шақыратын. Сосын мен бір күні жеңгеме хабарласып айтамын ғой, жеңше, қонақ таусылмайды, қонақ күте береміз деп. Енді енең көріп отыр? Жоқ, мен мамам мен мамам, менің енем жан ғой. Мен ол кісіні айтып жеткізе алмаймын. Бірақ жоқ, жалпы мен не дейін деп отырмын жеңгеме. Мен жайлап бастап отырмын ғой. Қонақ күте береміз, қонақ келе береді деп. Ары қарай алып кетпекшімін ғой. Мен жеңгем, ойбай, қандай отбасы десе, кетейін деп тұр ана жерде. Жеңгем тұрады да, Айман, сен сол отбасына бардың, ол сенің отбасың. Если олардың жағдайы жақсы болса, сен жақсы боласың. Олардың жағдайы жаман болса, сен жаман боласың. Тоқтат осы жерден. Өмірі естіп көрмеймін басқа мен осындай бірдеңелер айтқанды. Сен ертең 2 жылда, мен жолдасым Маңғытайда, Қоңырат, Маңғытайларды босанасың, Маңғытайларды тәрбиелейсің. Сенің ата енең Маңғытайлар, сол балалардың ата апасы болады. Сен не әңгіме бастап тұрсың деген сияқты айтты да. Сол кезде мен есімде жидым. Есімде жиді, былай да, менің жағдайым жақсы. Болмайды да, моя хата с краю деген тема жоқ та. Менің жағдайым жақсы болып, ол кісілердің жағдайы жаман болып жатса деген сияқты да. Я күшті Инстаграмда бәрі вау болады да, бірақ ішіңнен не сезініп жатсың сен? Мысалға ше, сен ішіңнен қандай сезімде тұрсың? Олардың жағдайы жақсы болса, менің де жағдайым жақсы деген ол кішкене эгоисттік болып естілуі мүмкін да, бірақ автоматтандырып кетеді да. Сен әр қашанда ол кісілердің көңілінен шығуға тырысып жүрсең, айтып жатырмын ғой, ол яғни ортанша семьяда бір отбасылар бар, шынымен ата-аналары не қолдамайды, не көмектеспейді, не барынша бала шағасын артқа тартқысы келеді. Андай естігем мен, мысалға баласы мен келіннің тапқан ақшасын алып алатын. Бізде беретінбіз, мысалға алып алады деген емес. Жоқ, ол алып алатындар бар. Алып алатындар бар. Зарплата түсті ма? Әкеліңдер. Мысалға ауылда, біздің ауылда бір келіндер бар, өзі босанады ғой. Мен мысалға босанғанда саған мемлекет ақша береді, босанғаның үшін. Рахмет біздің мемлекетке. Алмас, жамандамашы Алмас. Жоқ, жамандамағанда емес, ондай дүние. Алмас деп айтқан бір түрлі ғой, не сен білемін ғой деген. Ондай дүние жасамайтын да. Жоқ, келсем. Яғни, мысалға бізде мемлекетте сен егер өзің босанбасаң, операциямен босанғанымда, операциямен босансаң, яғни ол операциямен босану өте қиын екенін оны біледі. Оның үстіне тағы қосып береді деген сияқты. Бізде ауылда сондай балаға алатын жәрдемақыны енелер алып қояды. Біз мысалға ата-анамызға беретінбіз. Өйткені бір отбасысың ғой сен. Сен бір отбасысың. Сен ол шынымен менің бала шағамның апа-атасы. Мен күнде көріп, мен ұрпақ деп тәрбиелеп отқан балаларының, бала деген ол 50% ата-ана, 50% әке, 50% ана, ол мен кіммін? Мен 50% өзімнің папам, 50% өзімнің мамам. Менің күйеуім, яғни 25-тен бар да, түсінтірсің ба? Сол үшін сол нәрсені кішкене артқа тереңнен ойлап қарап, мен осы отбасыға қолдан келгенше, сен шынымен азанда тұрып, сәлем салғаннан, есік алдын сыпырғаннан, шай бергеннен кем болып қалмайсың ғой. Қолдан келгенше служить ету деген сияқты да, мысалға. Былай ғой, ақырында келгенде Құдай ақыңды жемейді ғой. Бәрін көріп тұр ғой. Қазір қыздар енді бәрібір сондай бір еркін заман, осознанный заман болған сайын ба, андай ой қалыптасады да, қыздар келін болып түскеннен кейін мына нәрсені қалайтын сияқты, бүкіл әулеттің сол келінге бейімделгенін қалайтын сияқты, бірақ сол келіндер өздері үлкен әулетке түсті ғой бәрібір. Сол әулеттің заңдарына сәл болсын бейімделгісі келмейтін сияқты. Эгоизм ба енді білмеймін. Келін деп тұр ғой. Келін дегеннің өзі сен ол отбасына келіп тұрсың. Сен мысалға замужем деп айтады ғой, мысалға сен күйеуіңнің артынан барасың, мысалға күйеуіңнің артынан жүресің. Қазір заман басқаша, қазір баяғыдай жоқ деген сияқты да. Бірақ сенің өмірің ғой. Саған ыңғайластандырып жасап алсайшы, сен күйеуің жасап бермейді, күйеуің оған ыңғайлы болған қарайды, енең оған ыңғайлы болған қарайды, балаң оған
оның бәрі сенің айналаңда ғой. Өзіңе ыңғайластырып жасауға кім кедергі. А ол үшін не істеу керек? Еңбектену керек. Ол үшін күні түні мысалға емес, мысалға 6 сағат ұйықтамай, 7 сағат ұйықтамай, 6 сағат ұйықтап, 1 сағат жұмыстансаң өзіңнің үстіңнен, ол саған жан дүниеңе тыныштық берсе, сол тыныштықтың энергиясымен бәрін жасап тастауға болады да. Мен өзім солай ойлаймын, мысалға. Сол үшін банағы үйдің тірлігін, басқаны, ананы мынаны айтқанда, баласының қиналған еш ата-ана қаламайды ғой. Анау сәлем салып жатырмын, тамақ беріп жатырмын, қамыр илеп жатырмын, қарынды қолмен тазалап жатырмын деген нәрсені ойбай, ана қостанайдың ата-анасы құрсын жолама дейді да. Содан шыққан дейсің ғой, иә, содан шыққан. Мен өзім енді сөйтіп былайша айтқанда өмір сүру дегенді оңайластырып, өзіңнің ойыңда оңайластырсаң, мысалы біз қабылдауда бұл барлығы. Біз мысалға все гениально и просто дейді ғой, сіз ойыңызда оны жеңілдетсеңізші. Мысалға ойыңызда ой қазір істеп тастаймын, ой қазір мысалға деген сияқты да. Зато жеңіл болады өмірде. Бәрібір істейсің ғой, ё-мое. Айналып келгенде де. Айналып келгенде да. Жаңа айтты ғой, декреттік не ақы береді, аналарға күшті, бізде бәрі жақсы деп. Жаңа ғана ұйқыдан бүгін тұрған кезде пабликтан жаңалықты оқып қалдым. Иранда демонстрант әйелдер шыққан ғой, хиджабты дұрыс кимегені үшін. Одан кейін ол жақта неге екенін білмеймін, полицейлер қыздардың көздеріне атады екен. Нью-Йорк Таймстың статистикасы бойынша, осы күзден қысқа дейін 500 қыз осындай ранениемен ауруханаларға түскен ғой. Мен айтам, олар жай хиджабты, мысалға, жай ғана таққан үшін оларды осылай соққыға жығады, я болмаса жазалайды деген сияқты ғой. Соларды оқисың да мәссаған. Мен қазір Диана сенімен осы тұрдағыда көп сөйлесе аламын, өйткені мен қазір «Подпольные девочки Кабула» деген кітап оқып жатырмын. Маған айтқан, күшті деген. Мен жалпы негізі Афганистанды жақсы көремін. Мен де. Өте қатты жақсы көремін. Мен Халед Хасейни, Халед Хасейни. Оқыдың ба? Оқыдым ба? Қалайсыңдар? Сияющих солнц. Бегущий за ветром. Оқыдым. Мен бар ғой, айтып отырмын ғой, мен папам да көп кітап оқытатын да маған. Көбісі есімде жоқ та. Мен бар ғой, сол Халед Хасейни «Бегущий за ветром» оқығанда бір сцена бар да. Дедім да, менші содан кейін бар ғой, тоқтай алмай қалдым ғой. Анау сезім әлі тұр мына жерде ше. Сен білесің ол сценаны, иә? Айтшы, Диана. Жүрегін ауырады. Жүрегін ауырады кәдімгідей. Айтамаймын мен ананда. Мен содан кейін Афганистанды қатты жақсы көремін. Ол Афганистанға байланысты кітаптарды өте жақсы көремін оқығанда. Қазір «Подпольные девочки Кабула» оқып жатырмын. Яғни ол не туралы? Ол деген сен 4 қыз бар. Мысалға бізде бар, ұл болсын, ұл ту, ұлданай, ұл жарқын деп қояды ғой. Яғни ол жақта да 4-5 қыз босанады да. Ол отбасы, біздің де кейбір ауылды жерлерде ондай нәрсе бар, иә. Ойбой, мысалға менің өзім де қазір көріп отқан адамдар болса келесіде айтпаңдар деп па. Еркектен еркек туады. Мен 2 қызым бар да. Мысалға баланың қандай жынысты болуы ер адамға байланысты. На то пошло деп. На то. Ер адамға байланысты ғой шынымен. Алмас, іштей бір 2 секунд қуанып қалған сияқты. Жоқ, мен ол түсінбей жатырмын. Сен білмейсің ба? Медицина бойынша солай ғой. Медицина бойынша ол ғылым сондай. Ол менің айтып отқан нәрсем емес. Мысалға, білесіз ба, ол нәрсені, мысалға отсылка, ол нәрсені біздің банағыдай еркектен еркек туады деген әңгімені айтқан балаларға, мысалға да, оның да шыны бар да, өйткені ер адам баланың қандай жынысты болуына жауап береді да. Біздің бірінші эпизод болды ғой айқаптың, ғылым туралы айтты. Сіздер деген жаңағы Қазақстан мемлекетті айыптауға алып келгенде, ол кісінің өте мықты айтқаны қатты өтті да ғылым. Мысалға, сен қанша жерден мемлекет болсын, сен ғылымды алып келмесең, дамытпасаң, яғни ғылымға деген көзі ашық халық, ол баланың ұл болатын, қыз болатын. Бізде қанша халық бар, қанша әйел бар, қыз босанғаннан угнетание, хейт. Хейт. Сен кінәлісің. Сен еркек туалмадың. Сен деген ойбай престолдың принцін туалмадың да, мысалға, былайша айтқанда да, блин. Жоқ, рас. Мен феминист емеспін, бірақ ол бізге байланысты зат емес, ол ер адамға да байланысты емес, ол Алла тағаланың қалауымен болады. Міне, айналып келіп сол ғылымға тіреліп ғой. 3 адамның ішінде, мысалы, бір адам, ол
ер азаматқа байланысты екенін білмей Білмей жатыр. жатыр, Ал иә. қоғамда қаншама семья, қаншама ата, ене оны білмейді. Демек әйелдің денсаулығында бір нәрсе дұрыс емес. Сіздер Неге білесіздер ме, дегендей. біздің ауыл жақта 6 қыз туған әйел бар да, мен ол кісіні білем. Енесі екінші әйел алып берді баласына. Өйткені сен қыз туа алмадың деді. Ұл туа алмадың деді. Жоқ, жарайды да, сен кім, Гаррисің ба, принц Гаррисің ба, сенің престолыңды алып қалатын ол бала. Одан не байланысты жоқ, деші? енді білмеймін, ол да бұрыннан келе жатқан әңгіме ғой. Яғни бұрында еркек не үшін керек еді? Отбасын асырау үшін керек еді. Аңда Соғысқа шығады. соғысқа шығусын, басқа. Сол жақтан қалып қала жатқан затта ол адамдарды да кінәлауға болмайды. Өйткені оларда ғылыми просвещение жоқ. Сол үшін олар инстинкт самосохранения біздің ДНК-да қалып қалады ғой ол нәрсе. Иә, мысалға сен кейде отырасың, мен не үшін олай ойлаймын. Мен мысалға өзіммен өзім көбінде сөйлесем да, сосын күйеуім айтады, сен кішкене каблуковаға бастай деп. Сосын Міне қарашы, Айман, сен ойланасың, сен өз-өзіңе сұрақ қоя аласың. Неге мысалы мен мына заттың былай болғанын қаламаймын. Ал көп адамдар олай ойламайды ғой. Андай ғой, стадное мышление, қоғам навязать етіп береді. Осы нәрсе дұрыс, осылай болу керек. Ал ары қарай адам ойланғысы келмейді. Бұл зат неге былай болу керек? Неге осылай болып жатыр деген сияқты. Бірақ бар ғой, Диана, кейбір сұрақтар, кейбір ұғымдар, кейбір установкалар сен өзіңмен қанша сөйлессең де ол нәрсе сен ішіңде тұрады да. Мен ойлаймын, ол нәрсе ДНК-да бар да. Қалып, мысалы, жеті атамыздан, ар жақтан, мысалы, сол сияқты еркектің отбасында болуы деген ұғым біздің кейбір ата-аналар түсінетін шығар да. Мысалға, ол 6 қызды жақсы көретін шығар да. Бірақ ол іштей да өзінде отырған затта, өйткені ода мысалға мүмкін оның ата бабасын мамонт жеп қойып, ой бұл ұл болмағанда деп ойлап қалып, бізде тек ұл болу керек деген нәрсе жазылып қойған шығар да. Ол ана с этим ничего не поделает деген сияқты да. Бірақ қаншалықты біздің қоғам ғылымға, яғни бет бұрса, яғни бірінші эпизодта болған ағамыздың айтқан әңгімелері іске асатын болса, қанша отбасы бақытты болар еді да. Мысалға, өйткені баланың қандай жынысты болуы ер кісіге байланысты. Әйел кісі оны босанады. Әйел кісі оны дүниеге алып келеді, ал ұрпақты ер кісі береді. Сол үшін кейде біреулер болады да, мысалға, еркектен еркек туады деп та, мысалға, бір-екі ретте адамдар айтқан болатын, таныс емес, басқа, сосын мен айтамын да, мен күйеуіммен общаться еткеңіз онда деймін да. Барлық сұрақтар менің 2 қызым бар ғой енді, мысалға, менің ата-енем, менің жолдасым, Аллаға шүкір, өте көзі ашық жандар да. Яғни біздің жанымыздағы, мысалға, болады ғой, негізі сен ол женің жанындағы 5 адамның единицасысың деген сияқты да. Яғни мен осындай болсам, менің жанындағы адамдар осындай деген сияқты да. Сондықтан, бірақ енді неше түрлі жерде жүресің, неше түрлі адамдармен жұмыс жасайсың, неше түрлі сөздерді естисің да. Сондай кезде сондай ішіңнен сондай протесттер тұрады да. Өйткені сен кішкене болсын, білесің оның қайдан шығатынын, қайдан болатынын деген сияқты. И қайдан шықты? Подпольные девочки Кабула. 4-5 отбасында қыз бар, кішкентай қызды ұл қылып киіндіріп қояды. Ондай ұғым бар. Мерат деген. Яғни мерат деген ол қыз ұл болып өседі. Яғни ол отбасыға өте қатты құрметпен қарайды. Шайға келіңдер, үйтіндер, бүйтіндер, құда болайық дейді. Ол өйткені ода ұл бар деген сияқты да. Мысалға енді өте жүрегің ауырып кетеді ана кітапта оқып жатқан жағдайда. Сен айтып жатқан Иранның деген сияқты. Сондықтан мен ойлаймын, біздің әлі де енді қазір жазатын шығар, Иран қайда, Афганистан қайда, біз салыстырмаңдар, бүйтпеңдер. Бізде сол қажеттіліктен болды, одан кейін сол ұрпақ жалғастыру, жеті ата деген ден кейін сол нәрсе бір обязательно нәрсе сияқты болып кетті да. Болу керек, ол ер бала бір отбасында болу керек деген сияқты. Енді мен ондай ой, жалпы біз алдын ала жоспарлаған кезде мүлдем кім болса екен, ана болады ғой бір, бұрын қыз бен жігітпен жүрген кезде сен бірінші не қалайсың? Атын кім қоямыз деп жүретін еді ғой. Ондай болған жоқ та мүлдем ше. Сау болса болды. Аман есен, дені сау, сау болса, дүние кисе болды, басқа еш нәрсе емес деген сияқты ше. Кім болады? Содан кейін ол бағана айтып тұрғаныңдай ата-ағаның берген өзінің
сыйлығы? Алмас, біз Алматыдамыз, біз региондарды білмейміз ғой. Мен регионнан мысалға ше. Мен 2-3 айда Шымкентке Жетісайға барып тұрамын. Ата-анам қарт кісілер. Я, өйткені бір Құдай біледі қанша өмір қалды деген сияқты. Мен сол үшін барып, қолдан келгенше баталарын алып, олардың қасында болып, папаммен бүкіл Украина, Американы, Россияны талқылап деген сияқты оқып келген кітаптарымды ортаға салып, ал сол жаққа барғанда Құдай тамаққа шақырады сені, ана босанады, бесік тойналарасын. Сол кезде сен қоғамды көресің, нағыз Қазақстанды көресің дегенде ғой. Біз Алматы, Астанадамыз ше. Біз Алматы, Астанада сен сияқты ойлайды адамдар да, бағанағыдай дені сау болса екен, басқа болса екен деген сияқты да, оған да шүкір. Енді ары қарай біз оны популяризировать ету керекпіз деген сияқты региондарға. Өткендегі бірінші подкасттағы ағаның айтқаны ғой. Бірінші подкаст күшті өтті. Жаман өтті ма? Екінші подкастта өтті, мен Міржақыптың сериалын, я соны да неттім. Мысалға, креативті индустрияға байланысты кеше Digital Алматы өтті. 3-ші подкастта айтылған әңгімелерің өте актуалды, шынымды айтсам. Digital Алматыға байланысты. Ол жақында өтті ғой, иә? Digital толық 100% орыс тілінде өткен шара. Мен айта кетейінші. Жоқ, сен қазір өзің маман ретінде, кәсіби ретінде өзіңді ойыңды айтасың. Мен бір-ақ нәрсе айтқым келіп тұр да. Бюджет, мемлекеттің бюджеті, Қазақстанның бюджетіне жасалған шара. Ол шара қазақ тілінде өту міндетті да, себебі ол Қазақстан деген мемлекеттің бюджетіне өтіп жатқан шара. Біз мысалға Қытай болсын, немесе Афганистан болсын, сол мемлекетке барып алып, сен неге қазақша өткізбедің деп айта алмаймыз ғой. Ол сұрап кім ба? Кім жоға жақтан? Қайсы? Айтпа деп кім не қылып жатыр? Алматы акиматы ма қайсысы екен? Мен соны ғана айтқым келіп отыр да, мен бір ғана түсінік, ол мүмкін кәсіби тұрғыда, мүмкін біздің қазақ тілді бағана тоже ғылымымыз дамымаған шығар. Мүмкін сондай, ол бар шығар, ол жағынан ешқандай нем жоқ, не спорю. Бірақ біз мемлекеттік бюджетке жасап жатқаннан кейін сол мемлекеттің бюджетін сол мемлекеттің тілінде өткізуге міндеттіміз. Қазақстан Республикасының заңында жазылып тұр, қазақ тілі Қазақстанның мемлекеттік тілі болды. Алмас, келсем 100% Қазақстан мемлекетінің, Қазақстан Республикасының азаматы ретінде семен келсем. Ол менің мысалға бізде әртүрлі рөл бар ғой. Мен Қазақстан Республикасының азаматымын, мен анамын, мен жұмыскермін, мен әйелмін, мен келінмін деген сияқты. Мысалға азамат ретінде мен семен келсем. Ал егер мен корпорацияның жұмыскер ретінде айтатын болсам, сен сөйлеген эксперттерді көрдің ба, спикерлерді көрдің ба? Олар қазақ тілде ақпаратты айту үшін Digital Алматы деген не? Информационно-коммуникационные технологии, ақпараттық коммуникациялық технологиялар. Сөздік бар ма? Жай айтшы маған, сөздік бар ма? Мысалға да, менің ойымша Digital Алматыдан бұрын, мысалға соған кеткен ақша деп жатсың ғой, ол ақшаны, мысалы Digital Алматы, ондай болса, Digital Алматыны өткізбей, сол Digital Алматыда қандай тақырыптар көтеріледі, соған байланысты статья, мысалға, мақалалар, ғылыми статьялар жазылған, мысалға, жазылып жатқан, медиаға шығып жатқан, спикерлер қандай темамен шығып жатыр, соның бәрін бір жыл өткізбей қазақшаға аударыңдар да, ендігі жыл қазақша өткізіңдер. Түсініп тұрсың ба? Мен саған эксперт ретінде айтатын болсам, ол жақтағы ақпараттың бәрі ағылшын тілінде, немесе орыс тілінде. Ол жақта индустрия дамыған, цифрлық мемлекет деген бар ғой. Ол Министерство цифровизации, цифрландыру министрлігі деген мықты жұмыс жасап жатыр. Қазақ тіліне бұру үшін. Мысалға, ондай болса, Digital Алматыны мүлдем өткізбей, бәрін қазақша дайындап, келесі жылы өткізуге. Дайындалып алу керек. Өйткені жоқ қой. Мысалға, былай емес та, көбінде халық былай ойлайды да, бізде мүмкіндік таңдау болған сияқты да, не қазақша, не орысша, орысша өткізейік деген сияқты. Жоқ, сен ол нәрсені сөйлеу үшін, айту үшін, бір мысалға 5G, немесе интернет вещей, да, IOI, оның бәрі ақпарат қой, оның бәрі зерттеу ғой, мысалға. Сен қараш, қанша адам сол мамандықта қазақ тілінде оқып жатыр. Бар ма оқып жатқан? Бар, бірақ орыс тілімен салыстыршы. Олардың оқып жатқан ақпараттары жеткілікті ма? Қазақ тілінде ма? Негізі ол мамандықта оқып жатқан балалар өте ізденімпаз. Мен мысалға
3 жылдан бері біздің компанияның студенттеріне арналған бағыттағы бағдарламаларын, глобалды бағдарламаларын мен жүргіземін, ағылшын тілінде жүргіземін. Мен жылда 200-300 студенттен ең жақсы деген 20-30-ын таңдап қатыстырам, мысалға. Ол жақта оқып жатқан балалар, олар өте ізденімпаз. Олар қолдан келгенше, мысалға мен де келіп компанияға, неге бізде сөздік жоқ? Қайдан, мысалға, сен сөйлем құрау үшін сөз болу керек қой деген сияқты да, яғни министрлік жұмыс жасап жатыр, қолдан келгенше. Бірақ анық айтатын болса, ондай болса, ол ақшаны биыл өткізбей, соның бәрін сол площадка дейді ғой, қазақ тіліне дайындап, одан кейін. Бірақ биыл өткеннің өзінің оның үлкен плюстары бар. Үлкен, мысалға біздің қалай айтсам екен, айтпай қойын жарайды. Маған қатысты ведомство емес, сондықтан ол жақ мен наны былай алып келгім келіп отыр, білмеймін сендерге қалай болады екен. Бағанағы қазақ тілді мамандарға байланысты айттың ғой, сен қазақ тілді мамансың, орыс тілін білесің, ағылшын тілін білесің, қытай тілін білесің, Енді осы үлкен компанияларда жұмыс істейтін адамдар көпшілігі орыс тілді мойындау керек, мойындау керек. Ал біздің қазақ тілді адамдар маман болып келе жатады да, декретке шығады да, одан кейін не үшін жұмысқа шығасың, үйде отыра бер дейді да, сөйтіп қалып жатқан адамдар да бар ғой? Жоқ, келіспеймін. Сен білесің бе, қазіргі таңда цифрландыруға қатысты өте узкий дейді ғой. Ондай специалистер, эксперттер аз. Ол қаласын қаламасын, сен ол нишада жүрсең, оныңа қайтып келесің. Сені ондай кішкене стереотиптер. Ал жалпы алған кезде болуы мүмкін. Өйткені мысалға бір компаниялар әйел адамдарды жұмысқа алғысы келмейді ғой, себебі ол жерден декретке шығады, одан кейін қайтып жұмысқа келмей қояды деген сияқты. Одан кейін оған бәрін қайтадан үйрету керек, орнына адам іздеу керек деген сияқты. Бұл енді осыны айтқым келіп отыр да, демек бізде мысалға сол адам маман декретке шықты, бірақ қайтадан жұмысқа оралып, сол орнына, позициясына оралып, ары қарай жұмыс істеп кету мүмкіндігі қаншалықты бар бізде? Қазір өте үлкен мүмкіндіктер бар. Бұрынғыдай емес. Қазір өте үлкен мүмкіндіктер бар. Мысалға, мен басқа компанияларды айта алмаймын, бірақ біздің компанияға келетін болсақ, қолдан келгенше бәрін жасайды. Мен сол үшін өте... Ол мамандар жетіспеушіліктен ба, әлде басқа? Білесің ба, ол кадрды взращивать етті ғой ол компания. Ол кадрды, мысалға бізде, сен Learning деген мысалға система бар да, мен айтпай қойын қай компания екен, қайт басталатын сияқты. Бірақ сен маман болуың үшін, өте көп экзамен тапсырасың, өте көп дүниені оқисың, өте көп материалды. Мысалға бізде бұйыртса Mobile World Congress деген бұйыртса осы айдың соңында Барселонада, былайша айтқанда, бүкіл әлемдік конгресс болады. Сен ол бүкіл әлемдік конгресске Қазақстаннан барасың, қасыңда адамдарды алып барасың. Сен ол қасыңда адамдарды алып баруың үшін білесің ба, қанша? 27 экзамен тапсырасың. Өйткені сен қасыңдағы адамдарды жай ғана сәлем, қалайсың, Барселона, Испания, Мадрид деп алып бармайсың. Сен барасында мынау. Сен эксперт болып бару керексің, түсініп тұрсың ба? Саған компания салады, саған инвестиция салады, саған құяды. Сен барасың, мен мысалға айтамын да, сен бір пиар қызды айтып едің ғой, есіңде ма? Назым. Жарайды. Назым пиарды айттым мысалға да. Мен қатты қызықтым. Мен пиарды онша білмеуші едім. Мен Назымға барып оқығым келді. Мен компанияға келдім да айттым. Мен пиарға онша білмей жатырмын, біліктілігім жетпей жатыр, оқығым келіп жатыр. Оқытыңдар. Оқытыңдар. Давай деді, давай, қашан? Алып кел. Сұрағанда жоқ қанша. Астанада дедім, қай отельде боласың? Понимаешь, он тебе ол саған взращивает, тебя как кадра взращивает. Компанияға, корпорацияға своего кадра терять, тем более, чтобы его захантили, очень невыгодно. Ол саған салады ғой, сен мысалға оны оқисың, анда оқисың. Мен 27 экзамен, мен қазір 27-ің білесің ба, 9-ақ тапсырдым. Бір құдай білет, барам ба, бармайым ба. Сен қанша жерден, қандай клиент алып барма, ана экзамен тапсырмайсың ба, сен бармайсың. Өйткені сен эксперт болу керексің. Эксперт болмасаң, ол компанияның атына, имиджына, мысалға, нұсқан келтіреді деген сияқты да. Компания саған эксперт. Сен ертең басқа жаққа барсаң,
иә, сен кәдімгідей шемішке де шағатын боласың. Сол үшін ол нәрсе мен ойлаймын қателік деп. Кез келген компания солай. Бірақ жұмысқа аларда мүмкін, енді мен де таныс қыздарымнан естіп жатамын, жынданып айтып жатады, бізде қайдағы гендерлік теңділік, мен барып едім, декретке кетесің ба, жасың қаншада деп сұрады деген сияқты, яғни ондай сұрақтар болады. Мен сосын мынаны да қоса кеткім келіп отыр да, үлкен компанияда істейтін мысалға, иә, енді сенің жағдайың ол мүлдем басқаша да, бірақ үлкен компанияда істеймін, мен ата-анаммен бірге тұрғым келмейді, оған уақытым жоқ, мен деген карьерам бағу керекпін, балаларыма да в принципе садикке бере салам, қатты проблема емес деген ойлайтын адамдар да бар ғой, әйелдер. Иә. Неге егер оның жан дүниесіне ол норма болса, ол үшін Алмас одан бақытты болса, неге? Ол әркімнің бақыты әртүрлі ғой. Әркімнің таңдауы әртүрлі. Мысалға, қазір бізді көріп отқан ата-аналар болуы мүмкін да. Білесіздер ма? Мен айтам да жолдасыма, мен 3-ші баламен 1 жылына дейін декретте тұрамын деймін да. Өйткені мен соны қалап тұрмын. Бір ата-аналар бар да, бала босанып, 5-6 бала, 3-4 бала, 2 бала, 1 бала босанып, баласын садикке барып, одан кейін мектепке беріп, үйден шықпай, үйдің шаруасын жасап, тамақ жасап, жолдасын жұмыстан күтіп, оған ол бақыт алып келсе, болды, ол норма. Әр адам өзінің ішінен білетін бақыты бар да, яғни қоғам айтқан бақыт емес. Мен ондай адамдарды өте қатты құрметтеймін. Ол қоғам, сен балаң садикке барды ғой, мектепке барды ғой, болды, енді жұмысқа шық деген тыңдамай, өзінің ішкі қалауын тыңдап отырған адамдар, мен оларды өте қатты құрметтеймін. Неге ол? Иә, ол бақыт алып келсе. Почему бы нет? Рахмет. Осы кезде енді бірінші подкасттың көп мысалдарын келтірдің ғой. Жалпы осы подкасттың шығуына септігін тигізіп отқан, көмегін тигізіп отқан бізде бір компания бар, қазір бірге жұмыс істеп жатқан, ол Жусан Инвест компаниясы. Шыны керек, осындай мықты компания. Осындай енді подкастты адамдар өкінішке орай енді көп көре алмайды. Бізде енді көбінше интертеймент көрген жақсы көреді ғой. Бір нәрсе қосып қойып, күліп отыра бергісі келетін. Алайда осындай подкасттың аудиториясы аз, бірақ сапалы екенін біліп, соған қолдау көрсетіп, осындай подкасттар болса екен деп бізге өзінің көмегін көрсетіп отырған Жусан Инвест компаниясына осы кезде алғысымды білдіре кеткім келіп отыр. Сосын Жусан Инвест компаниясы қазір инвестиция әлеміне кіруге мүмкіндік беріп отыр қазақстандықтарға. Осы инвестиция әлемі, акция әлеміне кіруге мүмкіндік беріп жатыр. Ол үшін барлық басынан бастап соңына дейін не істеу керек екенін барлығын түсіндіріп беріп жатыр. Барынша жалпы бәріне түсінікті болу үшін. Тек қана эксперттерге емес, жалпы кәдімгі адамдарға. Ол үшін олар Жусан қосымшасының ішіне инвестиция бөлімін қосқан, ол жерге әлемнің кез келген брендінің акциясын сатып алу мүмкіндіктері бар, тіпті қазақстандық компаниялардың да акциясын сатып алу мүмкіндіктері бар. Егер оны мүлдем түсінбесеңіздер, Жусан Академия деген бөлімін ашқан, ютубте ол жерде қалай бастау керек, соның барлығын үйретеді. Қосымшаны қалай жазасың, қай батырманы басасың, соның барлығын үйретеді. Және акция әлеміне кіруге миллиондар, миллиардтар керек емес. Ең басында 120 теңгелік акцентті сатып алуға болады. Сондықтан осы мен төменде сілтеме қалдырам. Сол сілтемеге өтіп, инвестиция әлеміне сіздер де саяхаттаңыздар. Сол осы кезде Жусан Инвестке өзіміздің алғысымызды айта кеткім келіп отыр. Себебі мықты компания ол, Алмас. Сен білесің ғой? Иә, мен білем. Менің күйеуім инвестициямен айналысады. Яғни ол бұрындан мен білмеймін қайдан тауып алғанын, не үшін болғанын. Мысалға, кеше мен айтам, енді қалай айтсам болады, көп затты алдын ала ойлайды да. Алдын ала, мен ойлаймын, мысалға, адам бір-біріне не болады ғой, айнадай болады. Мысалы, мен де отырып өзімнен өзім сұрайтын болсам, ол алдын ала не болады деген нәрсе. Ол инвестициялармен нетеді. Мен де осы подкасттарды көрген кезде оған айттым, сөйтіп едім, я деп жаңағы қарап, қызығып, яғни ол біледі да. Мен ойлаймын да, керемет мүмкіндік қой. Осы кезден да, даже үйде отырған аналар мен сияқты, жұмысқа шықпай отқанда, мысалы 120 теңге кімде жоқ деген сияқты да. Бірақ мен ертең баламның болашағы осындай болсын, ол жауапкершілік менде ғой деп айтқан адамға
120 теңгені соған салып инвестицияны бастаудың өзі мысалға да әрекет та, бірақ бізде көбінде сол жаңа академияның жасап берген видеоларын көруге кішкене ерінеді, қиналады да. Ал ойлаңыздаршы, сол ерінбей, қиналмай, жусанмен инвест жасаған адамдар ертең 10 жылда қайда болады? Жоқ, шынымен ғой, шындап келгенде ойлаймын, ол керемет мүмкіндік. Көбінде біздіңкілер қандай айтсам болады, ой, өздеріне ақша алғысы келеді, не жусан сонда өзіне, естіп жатасың ғой халықтың арасында болғаннан кейін, сондай альтруисттер ме еді, біздің ақшамыздан үстінен ақша істейді деген сияқты. Білесіздер ме, ондай жусан сияқты үлкен компаниялардың глобалды идеологиясы не болады? Ол сіздің салған 120 теңгеден 120 мыңнан олар қатты ақша таппайды, байып кетпейді. Олар елді саналандырады, елдің көз қарасын үлкен кругозорын ашады. Ол арқылы, мысалға, глобальный идеология деген, ол арқылы адам қалай айтсам болады, қылмыс жасамайды, адам өлтірмейді, басқа қылмайды, бизнес ашады. Бизнес ашылғаннан кейін жусаннан сот ашады. Сол да мысалға, ол деген одан ақша таппайды олар. Яғни ол деген көбінде мысалға пиар маман ретінде айтатын болсаң, бұл мысалға бұның жасап отқан заты адамдарға пайдасы көп та, жусанға емес. Түсініп кішкене зерттеген болса да, мысалға, ол адамдарға пайдасы көп. Мен өзім солай қызықтым, өйткені күшті жасап жатыр ғой. Кеше Digital Алматыда да жусанның несі күшті болды, корнері. Күшті техникалық решение дейді, технические решения керемет болды. Қызығарлықтай мысалға. Қолдан келгенше дамып жатыр. Дамығың келсе деген сияқты. Күшті подкаст болған сияқты, Ой, күшті болды. Эмоциональный. Андай қалып қалған жоқ па? Бір нәрселер, айтатын нәрселерің? Айттым, бәрін айттым, жай. Мен мына сұрақты қоямын деп келгем Айманға. Қазіргі кезде, енді 21-ші ғасыр, осы реалийлерде бір белгілі жетістікке жету үшін, өзіңнің қалаған өміріңді сүру үшін, өзіңнің өміріңді жоспарлап үйрену керек. Мен оны сенен үйрендім. Ашығын айтқанда, сол жайлы айтсаң, өз өміріңді, тіпті күніңді, күн тәртібіңді жоспарлау не үшін қажет? Уақытты үнемдеу үшін. Жаңағы Алмас айтып кетті ғой, сенде 48 сағат бар сияқты деп. Шынымен де менде балалар бар, жалпы жұмысым бар. Менің, яғни өзіңіздің өміріңізді отырасыз да, менің өмірім не деген сұраққа жауап беруге тырысасыз ғой, қолдан келгенше. Ол балалар, ол ата-ене, ол жолдасым, ол жұмыс, ол хоббиім. Соның бәрін, мысалы, колесо балансы деген нәрселер көп айтылып кеткен ғой, бірақ біздің өзіңіздің өміріңізге алып келген кезде, яғни мен ертең, мысалға, дүйсенбі, ертең менде дүйсенбі, яғни ол деген менде азанда жұмыс, азанда митинг, одан кейін түскі астың кезінде мен, мысалға, 9-дан 1-ге дейін басым тоқтамай жұмыс істеген кезде, кішкене болсын, сен энергияңды жұмсап тастадың да оған. Сен қайттан кішкене өзіңді жинауың керексің да. Мен түскі аста мені не қуантады деген сұрақты жазасың. Укладка, мысалға, кімде не? Мысалға, біреулерде әркімде әртүрлі инструмент қой. Мен мысалға жайлап бір құрбыммен барып сөйлесіп, осы тәтті тағам ас ішіп келсем, мен энергиям қайтып жаңа келеді. Мен түстен кейін қайттан жұмысқа кірсем да, сосын біз бассейнге барамыз. Яғни мен бассейнге баратынды бүгін біліп тұрмын. Мен бассейннен келгеннен кейін қарным аш келеді. Мен бүгін кешкісін ертеңге тамағымды жасап қоям. Сіз өзіңізге сұрақ қою арқылы жайлап мен бассейннен келем, сол үшін мен бассейнге баруым үшін менде машинада бензин болу керек деген сияқты. Сіз келе жатып, ол өйткені сіз заправкаға кіресіз, мына кептеліспен заправкаға барып жарты сағат пока. Мынау қазір минуттың өзі санаулы ғой пробкаларда да. Сол үшін мен алдын ала бүгін машинаны бензин құйып қоям. Мен бассейннен шығам, тамағым дайын, одан кейін қыздар яғни жолда ұйықтап қалады деген сөз. Бассейннен кейін олар ұйықтап қалады. Сондай да сен алдына мен сұрақ қою арқылы өзіңмен өзің сөйлесуің, өзіңмен өзің жазу арқылы әркімде әртүрлі инструмент болу керек деген сияқты да. Яғни мен қазір жексенбі, сенбі күндері жолдасыммен жақсы уақыт өткіздім. Яғни ол да менде тек жұмысқа бағытталған боламыз деген сияқты да. Бірақ күнделікті романтиканы
жоғалтпау үшін, яғни мысалға сен жұмыста, ол кешкісін кеш қайтады, жұмыстан алып кетейін ба, яғни сен ол қарым-қатынас деген саған сенбі жексенбі күні ғана болып, басқа күн болмайтын нәрсе, күнде жұмысты жасайтын нәрсе ғой. Сол үшін күнде 5 минуттық болсын, 7 минуттық болсын, соприкосновение арқылы күнделікті ерлі-зайыпты махаббат деген нәрселерді ұстап тұруға болады деген сияқты. Жауапкершілікті алып, өзіңізбен өзіңіз дұрыстап жоспарлау арқылы, мысалға ойлаймын, уақытты дұрыстап меңгеруге болады. Бүгінгі подкасттан алынған инсайт енді Айманнан, әр адам өз өмірі үшін жауапты, өз жауапкершілігін басқаға ысырып қоюға болмайды. Сонда ғана белгілі бір өзің қалаған жетістікке де, өмірге де қол жеткізе аласың. Мемлекетке де ысырып қоюға болмайды. Болды, онда аяқтаймыз. Жақсы, рахмет. Рахмет, Айман. Рахмет, достар, сендерге де.